Келей эфирде жаңалықтар. Қазалы ауданында мектебім Ақ мешітте қасиетті сенен алдым өнеге мен өсиетті атты тағылымды шара болды. Туған жерге тағзым бағдарламасы аясында өткен басқосуда кент тұрғындарының атынан үндеу қабылданды. Көпшілік назарына концерттік бағдарлама ұсынылып, ұлттық спорт түрлері ұлықталды. Айта кетейік, рухани һәм мәдени шараның өтуіне Қаныш Сәтбаев атындағы нөмірі 216 мектепті әр жылдары бітірген түлектер ұйытқы болды. Белгілі ғалым геолог Қаныш Сәтбаев атындағы мектептің іргетасы 1966 жылы қаланған. Жарты ғасырдан астам тарихы бар білім ошағынан есімі елге мәлім талай тарлан тәрбиеленіп шықты. Олардың арасында ел басқарған қоғам қайраткерлері, мәдениет майталмандары, спорт саңлақтары да бар. Міне, Ақ мешітте ақорданың түлектері туған жерде бас қосып, игі бастаманың ұйытқысы болды. Мақсат ас ішіп аяқ босату емес, өмірден өткен ұстаздар мен достарын еске алып, рухына Құран бағыштау, елге тағзым етіп, халықтың ауызбіршілігін, ынтымағын арттыру. Олардың негізгі мақсаты елді, халықты бірлікке, ынтымаққа, татулыққа шақыру, жаңа Қазақстанды құруға жұмыла кірісуге үндеу болып табылады. Осы жолда туған жерге тағзым ету мақсатында туған елімізді, туған жерімізді гүлдендіруге барлық халықты үндеп бір кісідей болып атсалыссақ, біз үлкен биіктерге, жаңа белестерге көтерілетіндігіміз анық. Елдегі мына үш ұрпақ қосылып тұр. 58 жылдар, 70 жыл аяғында туғандар, 2000 жылдар үш ұрпақ қосылып, үшеуі де осы бір-бірін танып, ұрпақта сабақтастық деген бар. Сонымен осындай шараны ұйымдастырып жатырмыз. Енді мына өздеріңіз көріп тұрсыздар, мына палаткілер тігіп, мына ағаш үйлер тігіп, осы кенттен, қаладан, ауылдан, ауылда тұрғындардың бәрін шақырғанбыз. Қазақстанның түкпір-түкпірінде тұрып көшіп кеткен азаматтардың бәрі келіп жатыр. Әр жылдың саясатымыз елдің амандығы, елдің ауызбіршілігі. Иә, бірлігі бекем елдің болашағы жарқын болары хақ. Сондықтан мектеп түлектері бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, Ақ мешіт күнін ауызбіршілікпен атап өтті. Шараға қатысқан аудан әкімінің орынбасары Дәурен Тілеумбетов игі істің басында жүрген бір топ азаматқа аудан әкімінің алғыс хатын табыстады. Осы шараның басқасында жүрген ауызбіршілікке, ынтымаққа, бірлікке шақырып жүрген азаматтарға, ауылдың жастарына аудан әкімінің атынан Мұхтар Әуесұлы, осы ел халықтың атынан ерекше ризашылығымды жеткізгім келеді. Әрине, қазақта сөз бар, бақ бағалағанның басында ғана тұрады деген. Осы бір ауылдастардың ауызбіршілігіне, ынтымағына, жастарымыздың бірігуіне алып кеткен осындай мазмұнды шара алдағы уақытта да жалғасын таба берсін. Шара барысында өмірден өткен ұстаздар мен замандастарының рухына Құран бағышталды. Мектепке жол акциясы аясында 20 оқушыға қажетті құрал жабдықтар тартып өтілді. Сондай-ақ түлектер атынан Әйтеке би кентінде салынып жатқан мешіт пен медресеге қаржылай көмек көрсетілді. Ауданда салынып жатқан мешітке осы істеп жатқан жігіттердің атынан 1 миллион өткенде апарып бердік. Жаңғожа мешітінің қасында салынып жатқан медресеге 2 миллион бердік. Осындай іс-шара істеп жатқанда келешекте өзіміздің ізімізге ерген жігіттерге, інілерімізге осы өнеге болсын. Түлектер басқосуында кіші футболдан, қол күрестен, гыртасын және қой көтерумен арқан тартудан жарыс ұйымдастырылды. Тең бұл доп бәсекесінде 1995 жылы туған түлектер жеңімпаз атанса, арқан тартуда 1989 жылы туған жігіттер қарсылас шақ келтірмеді. Ал қой көтерумен қол күрес сайысында Ілияс Қаден бас жүлдені жеңіп алды. Жарыс жеңімпаздарына ұйымдастырушылар атынан алғыс хат пен қаржылай сыйақы табысталды. Жиын соңында ұлт бірлігін нығайтып, елдің ауызбіршілігін сақтау, жаман әдеттерден аулақ болып, саламатты өмір салтын ұстау, көше тазалығына мән беріп, айналаны көгалдандыру мақсатында тұрғындар атынан үндеу қабылданды. Барлық тұрғындар қоқыс қалдықтарын кез келген жерге тастамауды, оны жинап, тиісті орынға өткізуді дағдыға айналдыруды, тазалық пен көркею жұмыстарына мекемелерді нысанына қарамай, азаматтарды қызметіне қарамай тартылуы керектігі басты ереже болуды талап етеміз. Кентте орналасқан нөмір 216 мектеп Қазалыда алғашқы салынған типтік мектептердің бірі. Осы жерде оқыған балалардың көпшілігі оны Ақ мешітке теңеп қасиет деп санаған. Және де жолдың арғы бетінде салынған 204 мектеп болды, оны балалар ақ кеме дейтін еді. Енді бұл шарада аудан тұрғындары арнап үлкен үндеу қабылданды. Үндеуде елімізде болып жатқан келеңсіздіктер, ағайынның арасындағы араздықтар бәрін қалай оны бітістіру, татуластыру туралы үлкен ойлар айтылды. Қазақ халқының, ұлтымыздың бірлігі, оның салт-дәстүрін ұмытпау, үлкенді қадірлеп, кішіге жол көрсету мәселесі бұл жерде ең басты мәселе. Сондықтан бүгінгі шара
аудан әкімдігі қолдаған, және де оның бөлімдері қоштаған, және де тұрғындардың өзі, түлектердің өзі атсалысқан үлкен маңызды шара болды деп есептейміз. Кенттің Ақмеш деп аталатын аумағында тұратын тұрғындар енді ұрпақ тәрбиесіне арналған тағылымды шараларды ұдайы өткізіп тұруға уағдаласты. Қоршаған ортаның тазалығы, жастар тәрбиесі аға буынның назарында болмақ. Әкім Жылтаев, Айбек Қаржаубай, Төреған Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Қазалы ауданынан.